Қазақстан Республикасында астық өндірісі саласын жеделдетіп дамыту еліміздің азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету жолындағы мемлекеттік аграрлық саясаттың бірінші кезекті міндеттерінің бірі болып табылады. Ал Арал өңірі жағдайында ауыл шаруашылығын көтерудің негізгі бағыты басты дақыл күрішті интенсивті дамыту. Бірақ су ресурстарының негізгі көзі Сырдарияның өзенінің суының азайып, жылдан жылға су тапшылығының өсуіне байланысты егіншілік саласын әр тараптандырған жөн. Өйткені кейінгі кездері Арал өңірінде жылдан жылға су тапшылығы күшейіп, жаз айларында Сырдария өзенінің суы ауыл шаруашылық дақылдарын суғаруға жеткіліксіз болып отыр. Болашақта бұл жағдай одан да ушығуы мүмкін. Сондықтан суды аз талап ететін дәнді дақылдарды, мысалы жаздық бидайды мақсарына өндіріске енгізген экономика жағынан өте тиімді. Сондықтан бидай бағалы азықтық дақыл, ал мақсары майлы дақыл және олардың әлеуеттік мүмкіндігі жоғары. Бидайды мақсарыны өсіруге Арал өңірінің топырақ климаттық жағдайы жалпы қолайлы болғанымен, оның жайсыз кезеңдері де бар. Әсіресе тәлімді жерде өсірілетін жаздық бидай мен мақсарының дақылдарының өнімділігін арттырып, өнімдерінің сапасын жақсартатын әрі суару режимін оңтайландыратын технологияны осы өндіріске енгізу қазіргі кезеңдегі өзекті мәселелердің бірі. Осы жерге бұрындарда бидай егілген, бірақ бидайдың ары қарай өсіп жетілуіне көп жағдайда ылғал жетіспей қалады. Алғашқы көктемнің кезінде ылғалға өсімдіктің көбін жақсы аласыз, бірақ ары қарай өсіп жетілуіне дейін ылғал жетпей жатады. Осы мәселені, осы жетіспей тұрған нәрсені біз дұрыс жолға қою үшін Аквагель деген жаңадан шыққан нәрсе, бұл төңіректе қолданылмаған бұрын осы кезге дейін. Сол жаңалықты енгізгелі отырмыз. Ондағы мақсат Аквагель деген ол осы топырақтың бойындағы, атмосферадағы бойында жаңбыр, жауынның ылғалдарын жинап, бойына сіңіріп алып, өзінің бойында 500 есеге дейін артық ылғалды жинап отырады. Өсімдіктің өсу дәуірінде керегіне қарай порциямен беріп отыратын нәрсе. Сол себепті оның өсу дәуірінің аяғына дейін ол ылғалы жеткілікті болады деген ойдамыз. Жаңақорған ауданы тұсындағы Қаратау тауының бөктерінде өсірілетін жаздық бидай және мақсары егісіне наурыз, сәуір, мамыр айларында жауатын жауын-шашын мөлшері олардың вегетациялық мерзіміне керекті ылғал мөлшеріне жуықтайды. Яғни бұл ауданда жаздық бидай мен мақсарыны өсіруге жағдай қолайлы. Сондықтан жаздық бидайды және мақсарыны ылғалмен үнемі қамтамасыз ету үшін егістікке ылғал сақтағыш технологияны қолданған жөн. Гидрогельдің ВП-2 қазақстандық түрі Ыбырай Жақаев атындағы Қазақ күріш шаруашылығы ғылыми зерттеу институтында 2006-2008 жылдары күріш дақылына зерттелген. Гидрогельдің су үнемдегіш технологияның суперабсорбциялы қасиеті екені дәлелденген. Қазақстандық ВП-2 гидрогелі өндіріс көлемінде шығарылмаған. Сондықтан осы гидрогельге қасиеттері жөнінен жақын американдық Зеба гидрогелі пайдаланылады. Тәліміз жерлерде өсірілетін жаздық бидай және мақсарының өніп өсу дәуірінде үнемі ылғалмен қамтамасыз ету үшін гидрогель препаратын қолдану арқылы ылғал сақтағыш инновациялық технологияны өндіріске енгізіледі. ақш-та жасалған Зеба гидрогелінің 1 граммы 500 милли ерітіндіні бойына сіңіріп сақтайды, әрі өсімдіктің тамыры арқылы оның ылғалға сұранысын қамтамасыз етеді. Тәліміз жерде жаздық бидай дәнінің толысуына және мақсарының толық пісуіне жағдай осы препарат сақтаған ерітінді арқылы жасалады. Институттың бірнеше жылдар бойы 0-9-217 бюджеттік бағдарламалары бойынша жобаларды өндірісте енгізу жұмыстарын атқаруда мол тәжірибесі бар. Мақсар егісінде тұрмыз. Мақсар егісі 17-18-дегі егін арқайын. Біз бұған жанды Зеба деген препаратпен ылғал сақтайды. Енді бұна бүгін майдың 22-сі болды. Даланың бәрі сарғайып кетті. Соны салыстыруға болып, қазір егістің ортасында тұрмыз. Қандай көк көк жапырақтары жалтырап.
мынау даланың жері сарғайып уже құрап жатыр. Қанша ылғал жауып жатыр. Соны көрсетіп осы егін шаруашылығында кейінгі 50 жылда осы келе жатқан шаруаның бірімін. Мамандығым да сол осы егін шаруашылығы. Көптеген біз жаңалықтарды көрдік, көптеген жаңалықтарды енгіздік, бірақ бүгін жасап жатқан жаңалығымыз тіптен басқаша сияқты болып көрінеді. Себеп бұл үлкен перспективасы бар жаңалық секілді бізге. Мінекей бүгін осы Бесарық өңірінде мынау тәлім жерде осының алғашқы тәжірибелерін өткізіп жатырмыз. Қазір мына себу жұмыстары жүріп жатыр. Келешекте егерде осы іс жаңағы биологиялық препараттың жұмысы дұрыс болған жағдайда біз баяғы 60-50 жылдардағы егерде тәлімі жерлерді қайта еруге бет тұрамыз деп отырмыз. Сондықтан бізде күшке бәрі жеткілікті. Тек қана технология, жақсы технология керек, жақсы ғылым керек. Бұны алғаш жасап жатқан мына Ыбырай Жақаев атындағы ғылыми зерттеу институтының басшылығы мен соның ғалымдары осында толық жүр. Қазір сол кісілердің айтқанымен бірлесе отырып осы тәжірибені салып жатырмыз.